Спорт жаңалықтарына тоқталайық. Семейдің ардагер спортшылары Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі атынан құрмет грамоталарымен төсбелгіге ие болды. Марапаттарды Шығыс Қазақстан облысы дене шынықтыру және спорт басқармасы табыстады. Семейлік ардагер спортшылар еліміздің спорт және дене шынықтыру саласында атқарған ұзақ жылға абыройлы еңбегімен саланы дамытуға қосқан үлесі үшін құрмет грамоталарымен марапатталды. Пандемияға байланысты бұл іс-шара аз адамды ғана қамтылды. Негізі біздің спорт басқармасының да менің өзімнің де алғыс хаттарыммен бүкіл Шығыс Қазақстан облысы бойынша көптеген спортқа еңбегі сіңген жаттықтырушыларды, ардагерлерді, тағы да жүзден астам спорт қасынген адамдарды біз марапаттадық. Бірақ олардың бәрі енді шалғай жерлерде болғандықтан, мынау пандемияға байланысты, ковидқа байланысты бәрін бір жерге жинау бүгін мүмкіндігіміз жоқ. Сондықтан мынау енді Семей қаласына мен өзім арнайы келіп, мынау министрдің тапсырған жұмысы болғандықтан, аманаты болғандықтан соны өзім келіп, мынау азғантай адамға табыстадым. Рысқали Жарылғасынұлы ардагер спортшы. 20 жыл бойы гір спортынан жаттықтырушы болып қызмет атқарған. Қазақстан чемпионы жастарға үлгі болсын деген ниетпен ардагерлер арасындағы гір көтеруден жарысқа қатысып, 5 мәрте қола жүлдегер атанған. 2016 жылы әлем чемпионатында қола жүлдеге ие болған. Бүгін ардагер жаттықтырушы спортты дамытуға сіңірген еңбегі үшін министрлік атынан төсбелгімен марапатталды. Келешектен осы балалар тек жоғары деңгейден көріне берсе екен деп тілеймін. Мен өзім кетіп бара жатқан, мен енді артынан жастар бар, 7 спорт шеберін дайындаған, 10 спорт шеберінен үміткерлер дайындаған. Қазақстанның жас, әлемнің жас өспірімдері арасында бір ұл бір қыз балам әлем чемпионы, бір ұл бір қыз балам шәкірттерім әлемнің қола жүлдегерлері. Қазақстанның 2 мәрте чемпиондары бар, күміс қола жүлдегерлері. Сондай жетістіктер бар. Ардагер спортшы келешекте шәкірттерінің Семейдің намысын қорғап, республикалық халықаралық жарыстарда жоғары деңгейден көрінеді деген үмітте. Аяулым Бақытқызы, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы.